Шарада жеке құрам, яғни тергеушілер, анықтаушылар, жедел уәкілдер, учаскелік және ювеналды полиция инспекторлары, аналитиктер мен жол патрульдік полиция қызметкерлері сап деп, саптық байқауға тұрғызылды. Саптық байқау барысында қызметкерлердің сыртқы түр-сипаты, үлгілік киімі, қызметтік куәліктерінің айрым белгілерінің талаптарға сай болуы тексерілді. Сондай-ақ полиция қызметкерлерінің ұқыптылығы мен жинақтылығы, шаш үлгісі, киімінің мұнтаздай тазалығы да басты назарға алынды. Бірінші ең мақсаты олардың жағды кезеңге сәйкес киінулері, жағды оны бұзбаулары қарастырылады. Мәселен, азаматтардың қызмет формасы бір үлгіде болса, нәзік жандылардың бас киімдерінде ерекшелік бар. То, что вы видите, фуражка. Бас киімдерде ерекшелік бар, әркімнің талғамы әртүрлі болғандықтан біз өзімізге жарасқан таңдап отырмыз. Мәселен, біреу пилотканы таңдаса, енді бірі фуражканы қалап отыр. Одан әрі саптық байқау жас қызметкерлердің ант қабылдау рәсіміне ұласты. Полиция қатарына жаңа қосылған 19 жас маман қызметті адал және абыроймен атқаруға Қазақстан Республикасы азаматтарының құқығы мен бостандықтарын қорғауға салтанатты түрде ант берді. Бас Қазақстан облысы полиция департаменті бастығының орынбасары Бағдар Абуов полиция қызметкерлерінің қатарын толтырған әскери қызметкерлерді ант қабылдауларымен құттықтап, оларға әскери қызметте сәттілік тіледі. Жазғы киімге ауысу рәсіміне арналған жиын қызметкерлердің шеруімен аяқталды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Гарабарев, ТДК Африка телеарнасы.